Маусым. Начинаймыз. Бастай береміз, а? Ассалаумағалейкум баршаңызға! Біздің мына YouTube каналда жаңа жобаға дайындық болып, мынау түсірілімін бастап кеттік. Каналға тіркеліп қойыңыздар. Каналға тіркеліп, қоңыраушаны басып қойсаңыздар, алғашқылардың бірі болып көресіздер. Қапы қалмаңыздар. Жақында мықты жоба, өздеріңіз, Алла бұйыртса, көріп, пікірлеріңізді қалдырып кетесіздер. Дәл қазір «подписаться» дегенді басып, қоңыраушаны басып қойыңыздар. Бізбен бірге болыңыздар. Жаңа кинолар, жаңа жобалармен сіздерді қуантатын боламыз. Ассалаумағалейкум! Бізде мына жаңа жоба түсірілімі басталды. Жақында жаңа киномен қуантамыз. Мына жақта Азиз бауырым келіп отыр. Ассалаумағалейкум! Қалайсыздар, достар? Амансыздар ма, жақсыздар ма, Мәкең оқырмандары? Каналға тіркеліп қойыңыздар. Жуырда жаңа жоба, қапы қалмаңыздар. Қалай сонда Артур, а? Қалай сонда, Артур? Сен өзің ары жүрмейсің ба конкретно? Не, бір істемей қалды ма ана жолға, не? А? Екі адам емес, бес адам сияды ғой ана жолға. Дейді ғой, короче, Мәке маған ше, сразу мен айтамын да. Е, қойсаңшы.